Игі істер уақыты. Дәл осындай хештегпен облыс бойынша мемлекеттік қызмет істері департаменті өкілдерінен құралған еріктілер тобы Сырдария өзенінің жағалауын құм салынған қаптармен нығайтты. Қала маңындағы 5 қауіпті аймақтың бірі осы. Егер судың деңгейі көтерілсе, мына жақын жерде орналасқан саяжай мен тас жолда су шайып кетуі мүмкін. Бүгін міне бір топ мемлекеттік қызметшілер қағаз бен қаламды күрекке алмастырып, судың тасу қаупын алдын алу шараларын жүргізуде. Көктем айларында Қызылорда облысының, Қызылорда қаласының жанындағы су басу аймақтарын алдын алу жұмыстарына байланысты. Біз де өзіміздің көмегімізді білдірейік деп, көрсетейік деп осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Әзірге өңірімізде тасқын судан қауіп жоқ, дегенмен қыс маусымы аяқталуға жақын, алда күн жылып қар ериді. Ал биыл таулы аймақтарда жауын шашын көп жауғанын ескерсек, қауіптің кез келген уақытта туындауы ғажап емес. Бұл ретте оқыс жағдайға қажетті техникалар мен құрал жабдықтар сақадай сай. Мемлекеттік қызметкерлерінен құралған еріктілер тобы бүгінгі таңда мына су алу қаупі бола қалған жағдайда оқу жаттығу аясында дайындық жұмыстарын жүргізу мақсатында мына Сырдария өзенінің жағалауында дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Көктемгі кезеңдерде су алу қаупі облысымызда жоқ қазіргі таңда. Егер мысалы бола қалған жағдайда алдын алу мақсатында облысымыздың қала аудан төңіректерінің барлығында оқу жаттығу жұмыстары өз деңгейінде жүргізілуде. Айта кету керек, игі істер уақыт ұранымен толасы жауған қарды тазартып, жалғыз басты қарт адамдарға көмектесу шарасы елордада бастау алған болатын. Осыған қолдау ретінде Сырдың мемлекеттік қызметшілері биыл жыл аясында түрлі игі шараларды ұйымдастырмақ ниетте. Біздің пікірімізше ерікті болу деген, яғни өзіңнің шын ниетіңмен осы халыққа, елге игі істер жасау үшін бір пайдамыз тию үшін жалпы қолға алынып жатқан шара негізі ешқандай да бір ақы үшін емес, жалпы халыққа, елге пайда тигізу мақсатымен қолға алып отырық. Осылайша мемлекеттік қызметшілер еріктілер жылы аясында жылы жердегі жиналыстарға емес, қарапайым игі істерге басымдық бергелі отыр. Еламан Жұматов, Сырым Утегенов, Турихан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.